Сәлематсыздар ма 3-ші сынып оқушылары? Жаратылыстану пәні сабағына қош келдіңіздер. Сабағымыздың тақырыбы көлеңке театрын қалай жасайды? Сіздер көлеңке театрының тарихымен оны қалай жасауға болатынын білесіңдер. Және көлеңке театрын жасап үйренесіңіздер. Жалпы көлеңке бұл жарық көзіне қарама-қарсы жақта пайда болатын қараңғы аймақ екенін білеміз. Ал көлеңке театры дегеніміз не? Ол қалай пайда болды? Оны кім ойлап тапты? Ғалымдардың зерттеу бойынша ең алғаш көлеңке театрын ежелгі адамдар ойлап тапқан. Олар аңнан қайтып, отбасына жиналғанда өз қимылдарынан түрлі бейнелерді байқаған. Бұл көріністер не туралы болуы мүмкін еді? Көлеңкелер театры 1700 жыл бұрын Азияда пайда болған визуалды, яғни көзбен шолу өнерінің бірі болып есептеледі. Ежелгі Астана Сян қаласы көлеңкелер театрының отаны болып табылады. Адамдар оны қытайлық жарық көлеңкесі деп атайды. О баста сұлбалар жіңішке таяқшаларға бекітіліп, ақ түсі жібек матаның арғы жағынан көрсетілген. Кейін мұндай театр Қытайда, Үндістанда, ал 18 ғасырда Европада танымал болған. Оны Франция мен Англияда өте жоғары бағалаған. Актерлар шымылдықтың арғы жағында тұрып, олардың көлеңкесі арнайы ілінген матаның бетіне түсіріледі. Бұл театр туралы естігендеріңіз бар ма, балалар? Оған барып көргендеріңіз бар ма? Ендеше Нигеш пен Еврика сіздерге көлеңке театрын көрсетпек. Көлеңке жақсы көріну үшін балалар не істеуі керек? Көлеңкені жақсы көру үшін әуелі бөлмені қараңғылау керек. Сонда көлеңке анық көрінеді. Егер бөлме жартылай қараңғы болса, көлеңке бұлыңғыр болады. Жарыққа жақындаған сайын көлеңке үлкейеді, ал алыстаған сайын көлеңке кішірейеді. Балалар оқулықты ашып, бүгінгі тақырыппен танысамыз. Және 57-ші беттегі суреттермен жұмыс жасап көрейік. Берілген сұрақтардың жауаптарын дәптерлерімізге жазамыз. Бірінші сұрақ. Таң атқаннан кеш батқанға дейінгі аралықта ағаштың көлеңкесі өзгеріп отырады. Сіз неліктен деп ойлайсыз? Екінші сұрақ. Көлеңке неге байланысты өзгеріп отырады? Сен білесің бе? Жарық түзу сызықты таралған кезде жер бетінде күндіз болады. Ал жердің екінші жағына көлеңке түседі. Осылайша, жердің бір бетінде күндіз, екінші бетінде түн болады. Балалар, үйге тапсырма. Бүгінгі танысқан көлеңке театрын қалай жасайды? Мәтінді түсініп оқу. Және қосымша тапсырма. Берілген сөйлемдерді оқулықтан қарап, толықтырып жазу. Керекті сөздер астында берілген. Балалар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.